Тікелей эфирде жаңалықтар. Облыстық ардагерлер кеңесінің кезекті алқа мәжілісі өтті. Жиында бірқатар бастауыш ардагерлер ұйымының есебі тыңдалып, алда атқарылатын жұмыстар сараланды. Бүгінде облыстық ардагерлер кеңесінің құрамында 79 мыңға жуық зейнеткер бар. Олар 717 бастауыш ардагерлер ұйымына біріккен. Қариялар елдің ұйытқысы, қашанда елдік істердің басқасында жүреді. Сондай-ақ ұрпақ тәрбиесінде де ардагерлердің алар орны ерекше. Алқа мәжілісінде өткен жылы атқарылған жұмыстары мен қатар алдағы жоспарлар бекітілді. Облыстық ардагерлер кеңесі жыл көлемінде түрлі танымдық, мәдени, спорттық шаралар өткізуді межелеп отыр. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбетов қатысып, қазыналы қарттардың қоғамдағы рөлінің айшықты екенін және оларға үлкен сенім артылатындығын жеткізді. Қазіргі тарихи өзгерістер кезеңінде халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған бастамаларды бірлесіп жүзеге асыру елдік шаруа. Осы ретте ардагерлер халықтың үні, биліктің кеңесшісі, қоғамда туындаған түйткілді мәселелердің сарапшысы ретінде мемлекеттік бастамаларға қолдау білдіріп, саяси реформалардың жүзеге асуына атсалысады деп сенемін.